сәлеметсіздер ме оқушылар оқушылар біліп жүремін жазыласыздар ма лайк басасыздар ма өтініш атом атом электрон заряды теріс ядро заряды он атомның құрылысы ядро электрон ядро протоннан нейтроннан тұрады атом құрылысы туралы жалпы түсінік атом бұл химиялық элементтің химиялық қасиеттерін тасымалдаушы және одан әрі бөлінбейтін кішкентай бөлшек атом құрамы он зарядталған ядро екі түрлі қарапайым бөлшек ядроның сыртын теріс зарядталған электрондар қаптап жүреді молекула заттың қасиетін сипаттайтын кішкентай бөлшек ол атомнан құралады протон қарапайым он зарядталған бөлшек нейтрон қарапайым зарядталмаған бөлшек электрон теріс зарядталған бөлшек ядро заряды протон мөлшерінде сандық жағынан тең болады атомдық масса протондар мен нейтрондардың қосындысы атом электростанциясы. қазіргі кезде дүние жүзінде өндірілетін өндірілетін электр энергиясының біраз бөлігі атом электр станцияларында өндіріледі мұнда ауыр ядролардың тізбекті реакциясы кезінде бөлінген атомның ішкі энергиясы электр энергиясына түрленеді тізбекті реакция ядролық реактор деп аталатын қондырғыларда жүреді бұл туралы біз айттық электр станцияларының отын немесе су қорларының жанында орналасуынан электр энергиясын тұтынушыға дейін жеткізу мәселесі туады алыс қашықтықта электр тасымалдау желісінде шығын көбейеді джоу лендс саны бойынша электр желісінің ұзындығы артқан сайын шығыны да көбейеді кез келген атом үш элемент бөлшекті элемент бөлшектен тұрады олар электрон протон нейтрон деп атайды эксперименттік зерттеулер протон нейтрон, Орналысады. мен нейтрон атомның орталық бөлімінде ядрода орналасатын орналасады мән береміз ал электрондар ядроны шыр айнала қозғалады да электрондық қабаттар түзейді атом дегеніміз элементтің химиялық қасиеттерін сақтап тұратын ең кіші бөлшегі атом он зарядталған атом атом ядросынан және теріс зарядталған электрондардан тұратын электробейтарап бөлшек ғылыми кеңес молекулалар неден құралған барлық молекулалар атомдар деп аталатын одан да кіші бөлшектерден құралады атомның жүзден астам түрі белгілі әлемдегі барлық нәрселер осы атомдардан тұрады диаграммада Ә, су атомының құрылысын көріп отырсың молекула үш атомнан құралған екі сутегі атомы және бір оттегі атомы молекула өте ұсақ атомдар бөлшегінен тұрады атомдар топтасып молекуланы құрайды мысалы судың молекуласы бір оттегі мен екі сутегі атомынан тұрады атомдар өз кезегінде протон нейтрон және электрондардан тұрады атом ядросы құрылымы құрамы протон мен нейтронның массалары бір біріне тең олардың әр қайсының массасы электрон массасына жуықтап алғанда 1840 еседей үлкен атом гректен бөлінбейтін деген сөзден шыққан қазір де болжаған қазіргі физика атом жөнінде бұрынғы түсінікке түбірлі өзгерістер енгізді теориялық және эксперименттік зерттеулер атомның құрамында ондаған жай бөлшектердің бар екенін дәлелдеді атом ядросының энергиясын электр энергиясына айналдыратын қондырғы аэс ядроы нейтрондармен әсерленуінен туатын энергия көмегімен жұмыс істейді ядролық реакторда жылу элемент цилиндр немесе пластинка түріндегі ядролық отын оған мыналар жатады он зарядты атом ядросын құрайтын бір шама ауыр протондар және заряд мүлде жоқ нейтрондар негізгі түсінік түсініктер атом деген химиялық жолмен бөлінбейтін заттың ең ұсақ бөлшегі молекула деген заттың қасиеттерін бойына жинаған оның ең кіші бөлшегі Айыр... айырмашылығы атом ең кішісі молекула атомнан үлкені атомда белгілі бір қасиеттер болмайды ал молекула заттың химиялық физикалық қасиеттері болады яғни жиналады атом грекше бөлінбейтін деген сөз а, заттың химиялық жолмен бөлінбейтін ең ұсақ бөлшегі молекула жай немесе күрделі заттардың құрамы мен химиялық қасиеттерін сақтайтын ең ұсақ бөлшегі барлық денелер өте ұсақ көзге көрінбейтін әрі бөлінбейтін мәңгі қозғалыста болатын бөлшектер атомдардан тұрады деген болжам айтты грек философы демокрит біліп жүремге жазыламыз